Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка во втором классе. Урок номер 24. Проверь себя. Задание номер 1. Отгадай ребус. Напиши слово в тетради, придумай с этим словом предложение. R1A. Получается слово «родина». Моя родина – Казахстан. Задание номер 2. Прочитай и дополни предложение. Сөйлемдерді оқы, оларды толықтыр. Город Астана – это столица Республики Казахстан. Государственные символы Республики Казахстан – это флаг, герб, гимн. Задание номер 3. Когда отмечается День Республики? Выбери правильный вариант ответа. День Республики отмечается 25 октября. Задание номер 4. Назови первое слово, с которого начинается государственный гимн Республики Казахстан. Қазақстан Республикасы мемлекеттік гимні қандай сөзден басталады? Бірінші сөзді ата. Алтын сөзінен басталады. Алтын күн аспаны. Задание номер 5. Выбери правильный вариант ответа. Дұрыс жауапты таңда. Что изображено на государственном флаге Республики Казахстан? Қазақстан Республикасы мемлекеттік туында не бейнеленген? Шаңырақ, орел, крылатые кони, солнечные лучи. Шаңырақ, қыран, қанатты аттар, күн сәулелері. Правильный ответ – орел, кран, солнечные лучи, күн сәулелері. Задание номер 6. Послушай. Это стихотворение или рассказ? О чем этот текст? Тыңда. Бұл өлең бе әлде әңгіме ме? Бұл мәтін не туралы? На просторах Казахстана много разных народов живет. Все народы, как братья, равны, всем народам любовь и почет. Это стихотворение. В нем есть рифма, и оно написано в столбик. В нем говорится о народе Казахстана. Задание номер 7. Прочитай текст. Что автор называет родным краем? Мәтінді оқы. Автор нені туған өлке деп атайды? Смотри, сынок, сказал папа. Эти горы, речка и степь, все это твое. Қара балам, деді әкем. Мына таулар, өзен және дала, мұның бәрі сенікі. Над скалой парит гордый беркут. Шатқалдың үстінде тәкаппар бүркіт ұшып жүр. Горная река бурлит. Тау өзені бұрқырап жатыр. Вода в ней холодная, прозрачная. Оның суы суық және мөлдір. Какое счастье, когда у тебя есть родной любимый край. Сенің туған сүйікті өлкең болғаны қандай бақыт. Родной край – это горы, речка и степь. Найди в тексте ответы на вопросы. Мәтіннен мына сұрақтардың жауабын тап. Первый вопрос. Бірінші сұрақ. Над чем парит гордый беркут? Тәкаппар бүркіт менің үстінде ұшып жүр. Гордый беркут парит над скалой. Тәкаппар бүркіт жартастың үстінде ұшып жүр. Какая река бурлит? Қандай өзен бұрқырап жатыр? Горная река бурлит. Тау өзені бұрқырап жатыр. Какая вода в горной реке? Тау өзенінің суы қандай? Вода в ней холодная, прозрачная. Оның суы суық және мөлдір. Что должно быть у каждого человека? Әрбір адамда не болуы керек? У каждого человека должен быть родной любимый край. Әрбір адамның сүйікті туған өлкесі болуы керек. Задание номер 8. Определи в предложениях слова-предметы, слова-признаки и слова-действия. Сөйлемдерде заттың атын білдіретін, заттың сынын білдіретін, заттың қимылын білдіретін сөздерді тап.
На какой вопрос они отвечают? Олар қандай сұрақтарға жауап береді? Гордый беркут парит. Тәкаппар бүркіт ұшып жүр. Слова, предметы. Горная река бурлит. Тау өзені тоқтап жатыр. Слова, предметы. Заттың атын білдіретін сөздер. Беркут, кто, река, что. Слова, признаки. Заттың сынын білдіретін сөздер. Гордый, какой, горная, какая. Слова, действия. Заттың қимылын білдіретін сөздер. Парит, что делает, бурлит, что делает. Задание номер 9. Назови слова, которые относятся к разделу «Мой родной край». Менің туған өлкем бөліміне қатысты сөздерді ата. Напиши в тетради, дәптеріңе жаз. Родина, народ, школа, символы, пенал, страна, класс, богатство, дружба, ученик, город, село. Дәптерлеріне мына сөздерді жазыңдар. Родина, народ, символы, страна, богатство, дружба, город, село. Ребята, на этом мы закончили этот урок. До свидания, до следующих встреч. Каналға тіркелуді ұмытпаңдар.